Адамның тағдырынан қалтаның қамын артығырақ ойлаған 20-ға жуық прокурор істі болып жатыр. Қарамағында осынша қызметкердің заңды белшесінен басқанын бас прокурор Жақып Асановтың өзі мойындап, соңғы 15 жылда мұндай сұмдықты көрген жоқпын деп отыр. Дегенмен бас прокурор парақорлықтың жаңа емін тауыпты. Бүгін оны депутаттарға ұсынды. Сонымен құқық қорғау саласын қандай түбегейлі өзгеріс күтіп тұр? Гүлбану Аниятқызы толығырақ. Өздерін қылмыстық істің қожайыны санайтын прокурорлардың 20 шақтысы қазір істі болып тергеу жүріп жатыр. Яғни олар қылмыстық істі ашудың орнына лауазымын асыра пайдаланып бұрмалап жіберген. Айналасында осынша парақор прокурордың жүргеніне Жақып Асановтың өзі таңданып оларға қандай жаза қолданғандарында айтып берді. Мәжілістің мінберінде тұрып, адам тағдыры менің қолымда деп ұрандайтын құқық қорғаушылардың қанына сіңген әдеті екенін де мойындады. Ескі аурудан құтылудың емі қылмыстық процесте тәртіп орнату жолы сандық форматқа ауыстыру екенін жіліктеп түсіндіріп депутаттарға ұсынды. Ең бастысы мына цифрлық форматтың беретіні ең алдымен адамның құқығын қорғалуын күшейтеді. Өйткені барлық процесс алақандағыдай көрініп тұрады. Прокурор үшін, сот үшін, сосын әрине олардың тергеушінің қатесі болып жатса, дереу соны жоюға олар міндетті болады. Яғни қылмыстық істер қағаз жүзінде қаралғандықтан прокурор мен тергеушілер істі қалай бұрмаласа да қолында. Салдарынан паралу көбейет, жазықшы жандар жапаш шегет. Ал қылмыстық іс электронды түрде қаралса, ортақ база болады. Тергеушіден бастап жәбірленуші мен күдікті, олардың қорғаушылары сотқа дейінгі процесті алақандағыдай бақылап отырады. Жақып Асанов бұл тек қарапайым халықты ғана емес, аш көздік пен адам тағдырын ұмытып, ақша санап кететін прокурорлардың өзін сотталудан қорғайтынына сенімді. Неше түрлі мүмкіндіктер бар ана заңды бұзуға. Ол сондықтан сүрініп біздің әріптестеріміз осындай заңсыздықтарға жол ашып жатыр. Асыра пайдаланып, сондықтан мен айтып отқаным, егер біз мына қылмыстық процесті цифрлық форматқа ауыстырсақ, әрине олардың ондай ойы азаяды. Коррупциясыз. Өйткені ол жерде барлығы ашық. Ертең оны жою не мүмкін болмайды. Жақып Асанов сандық жүйеге құқық қорғаушылар келесі жылдан бастап толықтай көшеді деп отыр. Әзірге бюджеттен бір тиын сұрамай-ақ 6 облыста пилоттық жоба ретінде жүзеге асырып жатырмыз деді. Депутаттар да бас прокурорға бас артық сұрақ қоймастан жобаны бір ауыздан мақұлдап жіберді. Айтпақшы, қылмыстық кодекске енгізілген өзгерістердің бірі адамдарды соттың санкциясынсыз 3 күнге дейін қамау мерзімін 2 тәулікке дейін азайту. Осы 48 сағат ішінде тергеуші күдіктінің бүкіл қылмысын дәлелдеп сотқа жіберіп үлгеруі тиіс. Ал үлгермесе қамаудағы адам босатылады. Ал шығарылмаса уақытша ұстау абақтысының басшысы сотталады. Гүлбану Аниятқызы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.